Испанияның оңтүстігіндегі Уэльва провинциясында орман өртеніп жатыр. Салдарынан 400-ге жуық адам үй жайын тастап, қауіпсіз жерге көшірілген. Тілсіз жаумен 130 өрт сөндіруші арпалысып жүр. Өңірге сондай-ақ 20-ға жуық ұшақ пен тікұшақ жұмылдырылды. Айта кеткен жөн, Испанияда өткен айдан бері орман өрті ырық бермей тұр. Оған алқымнан алған аптап ыстық себеп. Кей өңірлерде ауа температурасы 40 градустан төмен түспей тұр. Көрші Португалияда да осындай жағдай. Соңғы мәлімет бойынша 6 өрт сөндіруші жараланып, ауруханаға түскен.